Саламатсыздар ма, студенттер. Қазір бізде мал шаруашылығы өнімдерін ветеринариялық санитариялық сараптау пәнінің 9-шы дәрісі. Тақырыптың атауы ауру және вакцина егілген малды союға жіберудің мал дәрігерлік ережесі. Қарастырылатын сұрақтар: ауру және вакцина егілген малды союға жіберудің мал дәрігерлік ережесі, малды сояр алдындағы бақылаудың тіркеуі. Екінші, малды сояр алдында бақылау, союға болмайтын немесе санитариялық қасапханаға союға мәжбүр ететін мал аурулары және басқа да жағдайлар. Үшінші, сойыс малдарын қабылдау және тапсыру тәртібі. Әдебиеттер міне көрсетілген, студенттер, яғни материалды толықтырам қарайым деген студент болса, осы әдебиетке сүйеніп отырып материалды толтыруға болады. Малға салынатын вакциналар ауру малдың қанынан алынған токсиндер мен антителадан дайындалады. Сондықтан да жақында егілген малдың етін жеу зиянды болып табылады. Вакцина егілген, сондай-ақ сібір жарасына қарсы емдеу жүргізілген жануарларды екпеден емделгеннен кейін күнтізбелік 14 күн бойы аусылға қарсы инновакцияланған вакцина егілген жануарларды 21 күн бойы, сондай-ақ емдік және профилактикалық мақсатта антибиотиктер қолданылған жануарларды союға тыйым салынады. Сонымен қатар, топалаңға қарсы вакцина егілген жануарлардан сауылған сүт ешқандай шектеусіз қолданыла береді. Вакцинадан кейінгі асқыну белгілері пайда болған және маститке ұшыраған жануарлар сауылмайды. Вакцина егілгеннен соң 2 аптадан кейін ғана малды союға рұқсат етіледі. Малға вакцина егілгеннен кейін сол кезеңде енгізілген жұқпаға қарсы иммунитетті қалыптастыру барысында ауырады, сондықтан да ондай малдың еті бостан ботқа тәрізді болады. Еттің сапасының жақсы болуы союға әкелінген малды тынықтыру әдісіне де байланысты. Онда ірі қара, қой, ешкі 24 сағат, шошқа 12 сағат, бұзаулар 6 сағатқа дейін тынуға қажет. Бір уақытта малға шөп пен жем беруге болмайды. Сойылатын жануарлардың санатына жататындар ірі қара мал, енеке мен қодасты қоса алғанда, шошқа, қой, ешкі, бұғы, үй қояны, жылқы, есе, қашыр, түйе, үй құстарының барлық түрлері союға сау ауыл шаруашылығы жануарларды жіберіледі. Етке осындай талаптар қойылады. Бірінші, ветеринария саласындағы нормативтік құқықтық актілері бекіту туралы Қазақстан Республикасы ауыл шаруашылығы министрінің 2014 жылғы 30 қазандағы номер 7-1559 бұйрығымен нормативтік құқықтық актілердің мемлекеттік тіркеу тізілімінде номер 9891 тіркелген, бекітілген жануарлардың және адамның денсаулығына қауіп төндіретін жануарларды, жануарлардан алынатын өнімдер мен шикізатты міндетті түрде алып қою және жою жүргізілетін жануарлардың аса қауіпті ауруларын тізбесіне енгізілген тауарлар бойынша стреспе, брадзот, қой энтеротоксемиясы, ірі қара мал мен қойдың катаральды қызбасы, ботулизм ауруларын шалдыққан күдікті болған. Келесі, тұяқ серпер күйіндегі жануарлар. Үшінші, вакцина егілген, сондай-ақ сібір жарасына қарсы емдеу жүргізілетін жануарларды екпеден емделгеннен кейін күн тізбелік 14 күн бойы аусылға қарсы инновацияланған вакцина егілген жануарларды 21 күн бойы, сондай-ақ емдік және профилактикалық мақсатта антибиотиктер қолданылған жануарлар. Маңқа малинизация өткізілмеген жылқыны, тұғынына күндізбелік 14 күн толмаған жануарларды, клиникалық ауру жануарларды, ауруның диагнозы белгіленбеген жануарларды, дене температурасы төмен немесе жоғары және жұқпалы емес ауру жануарларды,
келесі сояр алдындағы тексеріп қарамай, және жетінші ветеринариялық препараттармен өңделген жануарлардың етіндегі рұқсат етілетін ең төменгі мөлшерге және сою мерзіміне сәйкес келмейтін жануарларды союға жол берілмейді. Жануарлар мен құс саудасы жүзеге асырылатын ішкі сауда объектілерінде жануарлар тірідей сатылған кезде олар ветеринариялық тексеріп қарауға жатады. Сойыс малдарын ұстау уақыты малдардың жағдайына байланысты, бірақ ол ережеге сай тәуліктің аспау керек. Малдарды сойыс алдында ұстау оның физиологиялық жағдайына жақсартады. Ол организмнің резистенттілігін арттырады және сойғаннан кейінгі биохимиялық өзгерістердің дұрыс жүруін жақсартады және жоғары сапалы өнімді арттырады. Загондарға сортталған малдар мал шикізат базасына беріліп, регистрациядан өтеді. Тәулігіне 2 рет азықтандырып, 3 рет суарады. Малдар сояр алдында ұстайтын цехтан ет комбинатының жоғарғы жағына орналасқан алғашқы өңдеу цехына түседі. Кейбір ет комбинаттарында сойыс малдарын арнайы душпен жуады, ал шошқаның бар денесін тазартып алады. Малдарды союдың технологиялық процесі. Бірінші, қансыздандыру жатады. Екінші, ақтандыру, яғни терісін қолымен сыпыру. Үшінші, басымен сирақтарын бөліктеу. Төртінші, ішек қарының құрсақ қауысын ажырату. Бесінші, көкірек қуысының ағзаларын табиғи байланыстан алу. Алтыншы, ұшаны екіге бөлу және ұшаны тазарту. Одан кейін өнімді бағалау. 9-ші таңбалау және 10-ші ұшаны өлшеу. Міне студенттер көріп отырсыздар, дәрісіміз аяқталды. Сұрақтарыңыз болса, Платонс арқылы чатқа жазып, сұрауларыңызды сұрауға болады. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар.